Қайран менің өз үйім кең сарайдай, боз үйім дегендей, құрқылтайдың ұясындай болса да, ешкімге жалтақтамай, аяқты созып жіберіп, өз төріңде көсіліп жатқанға не жетсін шіркін. Басыңа пана болатын шаңыраққа қол жеткізу осы күні көпшіліктің арманы. Әсіресе шиеттей бала-шағасымен пәтер жағалап жүрген жандарға бұл бір құдды ертегі сияқты. Олай болса, біз бүгінгі хабарымызда осы мәселені ортаға салып, үйлі болудың жолдарын қарастырайық. Армысыз қадірменді көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Алдымен экранға назар аударып, сюжеттегі материалдарды біліп алайық. Әнел мен Жанел ойларындағы әдемі жарық үйді қағаз бетіне түсіріп отыр. Айналасында алма бағы, гүлдер болса дейді. Бірақ қыздар үшін баспана арман. Жоқшылық қағазды шырып кеткен желдей бала көңіліне тосқауыл болып тұр. Аналары жұлдыз маңдайына жазылған тағдырдың кермек дәмін жастайынан татып келеді. Үлкені жеткіншек болып, кішілері мектеп табалдырығына ентелеген 6 баласын ертіп, пәтерден пәтерге көшіп күн кешуде. Уже екінші жыл мына квартира тұрып атқаныма. Айына 15 мың теңге төлейміз. Светінен бөлек, светі бір 2,5 сондай шығады. 17-18 мыңға барады. Анда мында квартира тұрды, үй таста тұрдық, анда тұрдық, мында тұрдық. Кейбір жерлерге баламен алмайды квартираға. Сонымен осылай жүріп жатырмыз. Жолдасымен ажырасқанда 8 жыл болды, содан бері осы ғой. Анда мында пәтерде квартирада жүріп жатырмыз. Қызыл тас саяжайына мектеп алыс. Қыста көлік қатынамай қалатын сәттер де болады. Балалар Саршынақ аязда білім ордасына талай рет жаяу барған дейді аналары. Үлкен отбасы Құрқылтайдың ұясындай тар бөлменің бір бұрышында ас ішсе, екінші бұрышында сабақ оқиды. Су жоқ. Оның өзін балалар алыстан тасиды. Жұлдыз күнделікті күйбіңнен бөлек асханаларда нәпақасын тауып жүр. Алайда пандемия кезінде барлығы жабылып қалды. Жұмыссыз ана 3 айдан бері бір күнін бір күніне жалғап келеді. Тағдырдың тәлкегіне көнген жұлдыздың ертеңгі күнге аманаттаған жалғыз ғана арманы бар. Ол өзінің баспанасында балаларымен бақытты ғұмыр кешу. Ал, құрметті қонақтар, мінекей шағын ғана сюжеттен біз бүгінгі студиямызға келіп отырған кейіпкеріміздің өмірімен таныс болдыңыздар. Алдымен тағы да бір кеңірек тоқталып, осы Жұлдыз ханымның өмірінен бір ақпарат алсам деп едім. Жаңа сюжетте айтылып отыр, 6 балаңыз бар, е? 6 балаңыз бар. Үлкендері тіпті қазір жоғары оқу орнында екен, е? Мектеп жасында қанша бала? 5-еу мектеп жасында. Енді бұл жерде бір мәселе түсінбей тұрған, осы уақытқа дейін сіздер қайда болдыңыздар? Мына саяжайға, пәтерге қайтып келдіңіздер? Соны айтып беріңізші. Осы уақытта мен біраз жерлерде саяжайларда тұрдым, мерекелікте тұрдық. Ол жерде су болмады да, ол алыстан соң балаларға ауыр болмай, мына жаққа келіп тұрдық. Бұл жерде де тоже бұл жерде су дұрыс емес, балалар жаңа көріңіздер өздеріңіз суды тасып ішеміз. Иә, түсініп отырмыз. Сіз бірнеше жылдан бері пәтер жағалап жүрсіз, бірақ өз баспанаңыз қайда? Өзімде баспана жоқ. Болған емес. Болған емес. Отағасы ажырас кеткенбіз. Содан бері қазір осылай жүріп отырмыз. Балалар қазір мектепке баруы, басқа да мына үй тұрмыстық жағдайына өту енді қиын екенін көріп отырмыз. Дегенмен енді ол үйдегі анау мынау қара жұмыстар деген онда балаларға аса қиын емес қой, бірақ мына мектепке баруы содан кейін енді шын мәнінде өз баспанаң жоқ деген мәселе өте қиын болып тұр сіздерге. Өзіңіз былай тұрақты жұмыста жоқсыз, е? Жоқ, сол жаңағы неде ғана. Асханада істеймін. Асханада істейсіз. Табыс көзіңіз қанша, жеткілікті ме? Күніне 2000 теңге аласыз. Күніне 2000 теңге болғанда
Eğer demalsız deseniz, onda ayına 60 mın. 2 günüste 2 gün demalı. 2 günüste 2 gün demalganda aydın jartısı. Sonda 15 günde 30 mın tenge tabıs kiredi. Al endi mına balalarga özge de memleket tarafından berilen jardemakılar var mı? Sol köp balалы деген алам, соң күмүс алып алам. 73 000 теңге. Экеуін қосқанда 73 000 теңге, 30 000, 100 000-ның айналасы. Бірақ енді 100 000 деген бұл пәтер жалдап отырған пәтерге төлесеңіз, балалардың керек жарағы мен жаңағы ішіп жеміне жіберген кезде ол ақша деген көп емес. Мамандығыңыз бар ма? Жоқ. Біліміңіз орта, иә? Мектеп бітіргеннен кейін ешқандай мамандық оқып, былай нелерде оқыдым ана? Нелерде, колледждерде нелерде былай оқыған жоқ. Ол мамандық бойынша жұмыс табылған жоқ, іздемедіңіз бе? Қазір енді саяжай қаладан алыс па, жаңа тұрып жатқан жерлеріңіз, балалар мектепке қалай қатынап жүр деген мәселе ғой. Балалар мектепке 31-ші автобус жүреді, ол кейде қыста жүреді, кейде жүрмей қалады 31. Жаяу барып жүрді балалар. 31 жүреді. Мынау енді наурыз айынан бері біздің елде ғана емес, жалпы әлемде мынау өте бір ауыр жағдай болып тұр ғой. Карантин деген бір қиыншылық тудырып барлығымызға, әсіресе мына балалардың білім алуына бір кедергісін келтіріп онлайн оқытып жатыр. Оған мүмкіндіктеріңіз болды ма? Оқи алды ма балалар? Болды, ха, оқыды. Қиындық туындатқан жоқ па сіздерге? Туындатқанда сол бір телефонмен бесеу оқыды ғой. Мысалға бұл балалар әр сыныпта оқиды ғой. Әр сыныпта оқығаннан кейін кейбіреуінің жаңағы сабақ кестесі бір уақытта кеп қалуы мүмкін. Сол кезде бір жаңағы телефонмен қалай болды екен жағдай? WhatsApp арқылы жіберіп отырдық мұғалімдер өздері. Түсіністікпен қарады мұғалімдерім бәрі. Үлгерімдері қалай балалардың енді? Жақсы оқиды. Мынау тұрмыстық жағдайға байланысты қалып кетіп, былай сабағы нашарлап кеткен жағдай болған емес пе? Өзіңіз қадағалап отырасыз, иә? Негізінде бұндай көп балалы отбасыларға мектеп тарапынан да бір қандай да көмектер берілу керек қой, солай емес пе, Роза ханым? Бұл балалар 27-ші мектепте оқиды дедіңіз, иә, 27-ші оқиды. Осындай отбасыларға мектептен қандай көмек көрсетіледі? 27-ші мектептің мектеп әкімшілігі бұл отбасы туралы жақсы біледі. Бұл отбасы сол назарда ұсталынып отыр. Бұл балаларға мектепке жол акциясы жүреді бізде оқу жылы басталардың алдында. Сонда бұл мектепке жол акциясы бойынша спонсорлардың көмегі арқылы немесе жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатқа балаларға көмек көрсетіледі. Көмек көрсетілгенде, яғни біз мектепке қажетті құрал жабдықтар немесе мектеп формасын сатып береді. Одан кейін бұл отбасының балаларына ыстық тамақ ұйымдастырылған. Ыстық тамақ ұйымдастырылған, яғни бұл ол жаңағы бастауыш сынып, үлкен сынып деп бөлінбейді. Бөлінбейді. Отбасының балалары осында көп балалы отбасынан болса барлығына беріледі. Ол да жақсы екен. Ыстық тамақ ұйымдастырылған. Сосын мектеп әкімшілігі бұл кісілерге осы қашықтан оқыту барысында бір мектептен компьютер бергісі келген уақытша пайдалануға. Бірақ саяжайда интернет желісі жоқ. Интернет желісі жоқ болғаннан кейін ондай мүмкіндік болмады. Біз қашықтан оқыту кезінде жаңа телефон арқылы ғана интернетке шыға алады ғой. Иә, бүкіл мектептің мұғалімдері бұл кісілердің несін біледі, балалардың жағдайын біледі. Сондықтан бұл кісілермен кері байланыс тек қана телефон арқылы ұйымдастырылды да, и оқыту телевизор арқылы, балапан иелерінің арқылы жүргізілді. Үйде телевизорларыңыз бар шығар? Бар. Балапан арқылы біз де мына Жетісу телеарнасы да ретрансляция жасап жатамыз. Енді бұндай категориядағы балалар бар ғой. Біз өткенде осы қашықтан оқыту басталардың алдында бүкіл 411 мыңнан астам оқушылардың бәрінің жағдайы сараланды. Ауылды жер болсын, қалалық жер болсын, мүмкіндіктері түгел сараланды. Бұл балалар туралы да мектеп әкімшілігі біліп отыр. Егер осындай жағдай ары қарай жалғаса беретін болса, бұл балаларға көмек көрсетіледі. Көмек көрсетілгенде бізде қазір облыс бойынша андай уақытша пайдалануға компьютерлер беру қарастырылып жатыр. Сатып та алып жатырмыз. Роутерлер алып жатырмыз. Болмаса тіпті ондай мүмкіндік болмайған жағдайда бұл балаларға қағаз арқылы тасымалданып оқытылатын болады. Тіпті әлгі
мүмкіндік болмай кетті деген күннің өзінде қағаз тасымалдағыш арқылы бізде волонтер қалай болғанда да ешқандай оқушы жаңағы мектептің назарынан тыс қалмайды. Енді сіздер осы уақытқа дейін баспана болмады. Бірақ қандай да бір осы жер телімін алып, я болмаса бір жерден үй салып, я болмаса бір мемлекеттің бағдарламасымен кезекке тұрып деген сияқты баспана алуға бір ұмтылдыңыздар ма, әрекет жасадыңыздар ма осы уақытқа дейін? Сол үйде очередьте тұрдым мен. Еміріш Көксауданда тұрғанмын мен. Сон ол жақтан көшіп кеттім де, мына жаңағы аяспен жасата беріп қойды. Басында мен аяспені алдым мен. Алтай ма сондай. Сон жасату үшін ол жақта пропискада болу керек болды маған. Сон ол жаққа пропискаға отырдым ғой мен. Сон ана жақтан шығып кеттім де. Анықтап алайық, тұра тұрыңыз. Сіз не үшін ол жақтан қалаға тіркеуге ауыстырдыңыз? АСП жасату үшін ауыстырдым мен. Ауданнан болмас па еді оны жасату? Оған мен жарты балам осы жақта пропискада болды да, жарты балам неде болды, қалды ғой, кіріскіре болып қалды. Оған бәрі бір жерде болу керек деді бізге. Сондықтан сіздер келдіңіздер де қалаға тіркеуге тұрдыңыздар, солай ма? Со АСП алу үшін. Енді сөйтіп ана жақтан Көксу ауданынан тіркеуден шыққаннан кейін ол жақтағы кезектен айырылып қалдыңыздар ма? Сонда үй аламыз деп тұрғанда? Тура мен ертең келіңіз деп мен бардым, содан кейін недвижимость справкамды көрді да, сіз қалаға ауысып кетіпсіз деп. О, құдай. Сонда сіз заң бойынша олай болатынын білмедіңіз бе? Білген жоқпын. Жалпы бізде осы кезекке тұру мәселесі бойынша Талдықорған қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық секторының меңгерушісі Данияр Оразов деген бауырымыз келіп отыр. Сол жігіт нақтылап берсе, сіз тыңдап алыңыздар. Жалпы Жұлдыз ханым сіз ғана емес, осы хабарды көріп отырған көпшілік болатын болса, біз көбіне неден ұтыламыз? Осы заңды білмегеннен, ереже талаптарды білмегеннен кейін барып қателесеміз дағы, сосын көп нәрседен уақытты да жоғалтамыз, қаншама өзіміздің күш қуатымызды, жүйкемізді тоздырамыз дегендей. Ал егер соны білсек, онда мүмкін сіз сәл кідіре тұрар ма едіңіз? Бірақ білместік болып отыр ғой. Енді оның орнын қалай толтырамыз, қалай не істесек болады? Енді бізде қазіргі көп таңда бірінші баспана мәселесі болып келеді ғой. Мысалы бізде тұрғын үй қатынастары туралы заңның 71-ші бабының 5-ші тармағында көрсетілген жыл сайын түгендеу жұмыстары жүргізіледі. Сол кезде бұл кісілерге мен түсінуім бойынша Көксу ауданынан үй берілетін кезде бұл кісілерді шақырып құжаттарын талап еткен. Ал сол кезде құжаттарын талап еткенде біз 2019 жылдың 1-ші ноябріне дейін біз жаңа тұрғылықты мекенжай адресін справка дейді ғой, соны біз сұрайтынбыз. Қазір ол справканы сұрамаймыз біз. Неге десеңіз, алып тастады білесіз, республика бойынша. Қазір талап етпейді. Да, қазір талап етпейді. Бұл кісілер де кезек келген жағдайда тұрғылықты мекенжайы қай ауданда сол жерде тұру керек, атында баспана болмау керек болды. Мынаны қараңыз, бұл кісі егер мысалға ертеңгі күні сол аудандағы үйін алу үшін қайтадан барып сол жаққа бала шағасымен бір жерге тіркеуге тұрса, сол бұрынғы кезегі бойынша ала ала ма? Жоқ. Ол өтіп кетті ме? Өйткені ол кісілер жаңа жилищный комиссиямен бұл кісіні кезектен алып тастады. Ал бұл қазір бұл кісіні қазір қайтадан қоятын болса, сол кезегіне қоятын болса, артында тұрған кісілер қайтадан артқы жылжиды. Сол кезде уже түсініспеушілік пайда болады. Мысалы бұл басқа бір кісіге сіз бүгін екінші тұрсыз деп справка береді қолына. Бұл кісі барып қайтадан бірінші болып тұрса, ана кісіге ертең келгенде сен үшінші десеңіз, ол кісі уже дұрыс түсінбей қалады ертең. А если бұл кісінің мәселелері жаңағы сот жағынан қарастырылып, сот мысалы жаңағы бұрынғы кезегіне восстановить в прежнюю очередь дейді сол кезегіне қойған жағдайда онда болады, потому что негіздеме болады, основание болады да. А былай бұл кісіні қазір комиссияны алып тастағаннан кейін бұл кісі барады да қазір халыққа қызмет көрсету орталығына, болмаса ЕГОФ дейді ғой, өзіміз үйде отырып бере береміз, сол кезде ең соңынан барып тұрады ғой заң талаптарына сай. Ал енді бұл кісі қазір қалада тіркеуде тұр, қалада кезекке тұра ала ма? Тұра алады, міндетті түрде тұра алады. Енді тұрмын ғой кезекте. Кезекке қалаға тұрып қойдыңыз. Нешінші болып тұрсыз? 1030. Ол шамамен қанша жылдан кейін келеді ол кезек? 1030 енді құдай қаласа бізде өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы көп балаларға өте көп баспана үйлер беріліп жатыр. Одан бөлек жаңағы бізде бағдарламалар бар. Сол бағдарламамен осындай кезектің ең соңында тұрған азаматтар мен азаматшалар да қатысып үй алып жатыр. Если осы жаңа құрылыс нысандарда осы бағдарламаларда осы бүгінгі күндегінде жұмыс жүргізілетін болса, бұл кісілер көлемін 4-5 жылда алып қалуы мүмкін. 4-5 жылда кішіңіз қаншада қазір? 8-де. 8-де. 4-5 жылда болса бір 12-13 жасқа келіп қалады екен. Өйткені неге десеңіз, бұл кісілерден де көп балалы аналар санатынан да бөлек санаттар көп. Әлеуметтік осал топтар, мемлекеттік қызметкерлер бар.
Оның ішінде одан кейін жаңа күміс алқа деп отыр. Онысы есепке алына ма? Ол кісілердің бәрі сол. Енді ол көп балалы ана ретінде тіркеле беретін шығар сол бір семейіне. Жақсы, біз қайтып, мен жаңа бір әңгімеңізден естіп қалдым. АСП деп отырсыз, атаулы әлеуметтік көмекті алып келгем деп отырсыз. Қазір алмайсыз ба сонда? Қазір алмаймын. Неліктен? Кіріс көзі керек, доход керек. Қанша алып отырдыңыз айына? Мен алдында 145 мың алып отырғам. 145 мың алып отырғасыз. Жақсы, енді дәл осы мәселеңізді біз Мәулен бауырымыздан сұрайық. 2020 жылдың 1-90-ында негізі жаңа 140 мыңнан алып отырды. Бұл кісі 1-90 қаңтар, ақпан, наурыз. Иә, наурыз. Одан кейін сәуір айында бұл кісі... Биыл алмадыңыз ба? Биыл ашша алдық. Сәуір айында жаңағыдай жұмысқа орналастырылған екен. 27-ші мектепке орналастырған және де қоғамдық жұмыстар ұсынған. Сол кезде бұл кісі жұмыстан бас тартқан. Өзіңіз де білесіз, бұрынғы бағдарламада да бұл жөнінде айттық. Егер де жұмысқа қабілетті азамат жұмыстан бас тартатын жағдайда, яғни бүкіл отбасы атаулы әлеуметтік көмектен айырылады. Бұл жаңағыдай 1-ші қаңтардан бастап енгізілген атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау және төлеу бойынша заңда бекітіліп, нақты айтылып көрсетілген болады. Бірақ та бұл кісі тағы одан бөлек жаңағыдай 4 баладан жоғары отбасы санаты бойынша жаңағыдай 5 баласына 55 мың алады және де күміс алқа иегері ретінде 17 мыңнан астам сома қаржы алады. Ал жаңағы енді сонда атаулы әлеуметтік көмек берілетін болса, бұл кісі не алмай жатыр, соны түсінбей отырмыз. Жаңа 1-90-да бұл кісі алған, 2-90-да бұл кісі... 1-90-да алмадым деп, соны сұрап отырмын. Бұл бойынша нақты жұмыстарды анықтап тексерейік. Жұмыспен қамту орталығына барып өтініш білдіреді. Өтініш білдірген кезде нақты жұмыспен қабілетті азамат сол жерде мен жұмыс ұсынған кезде жұмысқа барамын деген жаңағыдай өтініш жазып береді. Жаңа атаулы әлеуметтік көмекпен бірге тағы да екінші өтініші жаңа жұмысқа тұруға туралы. Жақсы, одан кейін жұмыс істеу керек. Иә, оған жұмыс істеу керек. Ал енді егер де аналары мысалға, балаларының аналары 3 жас баласы 3 жастан асқан болса, ол кісі жұмыс істеуге міндеттеледі. Міндетті. Сонда ғана әлеуметтік көмек беріледі. Ал егер Жұлдыз ханым сияқты ондай бір ресми орында жұмыс істемей, мысалға, ол мына ыдыс аяқ жуу асханада деген ол бір құжат мен тіркелмегенде жұмыс шығар ол. Иә. Ол жерде жұмыспен қамту орталығы бұл кісілерге ықпал жасайды. Яғни өзі арнайы жұмыс орындарына жібереді, немесе бізде де қоғамдық жұмыстар бар. Сол қоғамдық жұмысқа жібереді. Егер де мысалға отбасы төмен, мысалға шалғай жерлерде тұрамыз, міне балаларымыз мектепке баруда қиындау деген жағдайда жаңа қоғамдық жұмыстардың өздерін мысалға 4 сағаттан 2-ге бөліп, өзіне ыңғайландырып, ынтайландырып жасап береді. Иә, енді бұның бәрін тәптіштеп сұрап отырған себебім, енді ертеңгі күні осындай әлеуметтік көмек қиылық баған азаматтар өздеріңізді мазалайды ғой барып мысалға. Неге үйтті, неге бұлай болды деп, сондықтан мүмкін көпшілік осы экран арқылы да түсіндірсек па деген ой ғой. Енді жаңағы мүмкін бұл кісінің ресми орында жұмыс істемеуі де бір себеп болған шығар жаңа тоқтап қалуына. Мүмкін бе сондай? Жоқ, мүмкін емес. Бұл кісі кеткені жұмыс орнын ұсынған кезде бұл кісі нақты кесіп айтқан ғой, мен бұл жұмысқа бармаймын. Соны айтып отырмын. Yeah. Бармаймын дегеннен кейін, ол әсер етуі мүмкін ғой. Әсер етеді, ол жерде сразу нақты сол уақыттан бастап тоқтатылады. Сізге мектептен жұмыс орнын ұсынды, солай ғой, иә? Сіз ол жерде істемедіңіз. Неге? 20 күн істедім де мен сол. Жоқ, неге кетіп қалдыңыз енді? Похырынға кеттім де мен. Сонан кейін түнде кетіп қалдым мен. Сон ертесінде бірақ ескертіп айттым, сол өзіме айтты, сразу келіп айтуым керек еді. Мен түнде ешкімге айта алмадым де, түннің ортасында. Ескертусіз кетіп қалғаныңыз үшін жұмыстан босатып жіберді, иә? Мына карантин кезінде жағдайыңыз қалай болды? Енді ол кезде сіздің істеп жүрген асханаңыз жұмыс істемеді, иә? Сіз де жұмыстан қағылдыңыз. Мынау ел жұрт алып жатқан жаңағы 42.500 деген ақшаны алдыңыз ба? Алған жоқпын. Тағы да сізге сұрақ. 42.500-ге мысалға алдын ала тапсыру үшін бір жыл бұрын уақыт тексеріледі. Ол жерде яғни зейнетақы жарналары болуы міндеттеледі. Егер де зейнетақы жарналары түспеген жағдайда, онда ол кісіге жаңағыдай кіріс көзінен айырылды деген себепке жатпайды. Бұл кісі бірақ та алайда тағы да бірыңғай жиынтық төлемін төледіңіз негізі, иә? ЕСП деп айтамыз ғой. Иә, ЕСП-ні төледіңіз.
42500'ге құжат өткіздіңіз бе өзі? 42500'ге заявка жібердім, яғни есімін төледім, бірақ отказ келді маған. Одан кейін анықтаған жоқсыз ба, не үшін деп сұрамадым. Бұл ана балаларға ақша алып отырғаннан соң. Сол балаларға ақша алып отырғаннан кейін. Жоқ, ол әсер етпеу керек еді негізінде. Әсер етпеу керек еді, егер де сіз нақты жұмыс істеген болсаңыз, кәдімгідей доходтан айырылған болсаңыз, онда сізге төлеп береді. Бұл жерде қазіргі кезде енді мемлекет тарапынан қарастырылған, қазір жаңадан өтініштер қабылданмайды. Тек сіз мысалға өтініш бердіңіз төтенше жағдай кезінде сізге жаңдай бас тартылған жағдайда сіз қайтадан өтінішпен баруыңызға құқылыс. Сол кезде сізге мысалға сол штаб қарайды. Осы аудан қалаларда өзінің штабы бар. Осы 42500 теңге бойынша соларға егер де өтініш беретін болсаңыз, онда сіздің өтінішіңізді қайта қарастыратын болады. Қайта қарастырады дейді. Сіз енді бір рет бас тартты екен деп қарап отырмаңыз. Өйткені әлде болса біздің өңірімізде, жалпы республикамызда төтенше жағдайды алып тастағанмен карантиннің режимі бар, ол әлде күшейтіліп те жатыр кейбір өңірлерде. Сондықтан сіздің жұмыс істеп жүрген асханаңыз ашылды ма қазір? Ашылды, бірақ қазір тұра тұрғындарда адам аз дейді де, өзім шақырамын деп, бірақ адам жетеді деп. Енді көрдіңіз бе, ол да әлі белгісіз болып тұр. Сондықтан осы мемлекеттің беріп жатқан көмегіне сіз қайтадан дұрыстап құжат өткізуіңіз керек. Солай болу керек. Ал енді қараңыз, бұдан бөлек отағасы бар дедіңіз ғой. Енді дәмсіздеріңіз жараспаса да, ол бұл өмірде бар адам, солай ғой. Бала шағасына көмектесіп тұрып па? Жоқ. Сіздер заңды түрде айырылысқансыздар ма? Біз ЗАГС-та болмағанбыз. Әрине, некеде болмағаннан кейін сізде заң жүзінде ешқандай талап қоя алмайсыз. Енді бұл жерде заң өз алдына жүкті. Бірақ бұндай мәселеге келген кезде адамдық қасиет деген болу керек қой. Енді қандай жағдайда дәм-тұздарыңыз жараспай қалғанын мен білмеймін. Біреуді кінәлап сыртынан ғайбат айтуға да мен қақылы емеспін. Дегенмен де алты баланы дүниеге әкелгеннен кейін өзіңнің әкелік борышың, парызың бар мына перзент алдындағы. Солай емес пе жүке? Осындай хабарды жүргізер кезде тура бір ауыр болады маған үнемі. Жұлдыз ханым сияқты осында қанша аналар келді. Әй, айналайын, әкесінің көзі тірі, мына балаларды неғып осынша күйге, мүсәпір жағдайға түсіріп қойдыңдар деп сұраймыз ғой енді. Әкелер келмейді бұл жерге. Тек қана осы аналар келеді, жаңағы айтады. Білмеймін енді, бұл бір қоғамдағы үлкен бір маңызды мәселе, індет, бір дерт болды. Не деп айта аламыз оларға? Сол кезден жаңағы біздің Жеті Шапағаты қайырымдылық қорында жалғыз басты аналар көп. Ана құжаттарын өткізеді ғой. Иә. Сонда құжаттарын өткізіп тұрып жалғыз басты деген кезде қараңызшы енді менің көңілімде не тұрады? Шынымен де айтуға да қорқынышты нәрсе. Шынымды айтайын, күйеуі өліп қалған болса екен деп тұрамын мысалы. Иә? Жалғыз басты дегенде күйеуі қайтыс болып кетті, ауырып қайтыс болып кетті, бір жағдайым қайтыс болып кетті. Әйтеуір күйеуі жоқ дегенде қайтыс болып кеткен болса екен деген бір көрдім. Сондай жаман да болса да бір сондай ой тұрады менде. Неге? Өйткені ал бірақ өкінішке қарай күйеуі қайда деген кезде тастап кеткен. Енді қарадым, алты бала тапқанша бірге жүрді, алты бала тапқанша шыдады. Сол алты баланың, сол алтыншы бала дүниеге келгенше тұңғышы кәдімгідей есейіп қалды ғой. Сол уақытқа дейін жеткен әкелік жігер, әкелік жаңағы қамқорлық, әкелік махаббат неге аяқ асты астан кестің болды мысалы? Біреулер айтады, әртүрлі жағдай сұрасамыз ғой, сонда біреу айтады, жаңағы әйелім жаман болды дейді. Мен бұл енді еркектің айтатын сөзі, мен әйел жаман болды. Бала жаман емес қой мысалы, енді күлғанап тапқан жоқ мысалы. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл біздің қоғамда еркектердің ез болғандығын білдіреді шынымен. Өзіміз міне бөліп тұрып отырмыз ғой, жасыратын жоқ. Қарасаңыз, алаңға шығып жатқан көбінесе кім мысалы? Әлеуметтік жағдайда мысалы, анау ақ ордаға дейін, ақ үйге дейін есігін қақ барып жатқан кімдер? Әйелдер. Біздің әкімшілікке де жағы күшпен кіріп жатқан кімдер? Әйелдер. Ер азаматтар, анау енді анау митингіге шыққанда ғана бір ер азаматтар көп жүрмесе, ал жалпы мына отбасылық құндылыққа келген кезде, отбасылық жаңағы мәселелерге келген кезде әйелдер бірінші не жүреді, алда жүреді. Дұрыс айтасыз. Ал оның барлығы жалғыз басты әйел емес, оның жаңағы күйеуі бар мысалы.
А бирок күйөөсү сонун жиберип коюп, үйдө өз жагы, үйдүн айтактап босатып жиберип, үйдө карап отурган сыяктуу. Бул эмне? Сол биздин коомдор эркектердин эз болгондугун, өзүнүн әйелдик миндетин өзү энди билмейм, ар адам өзү казактын сөзү бар го, балам, Кудайга бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер дейди го. Осы бир сана мына түйсүк деген нерседе сол өзүдө сол әке өстүрдү го өзүндө. Өзде сол толтқан отбасынан шықты ғой, бірақ тура осының өзінің отбасына келген кезде неге босалып таңытып жатыр. Яғни бұл жерде мен ер азаматтарды кінәлаймын. Яғни осы жерде сана деген түйсік деген нәрсе жұмыс істеу керек. Ал қаншама ана осы бір балаға зар болып отыр. Жүке, сөзіңіз өте орынды. Мен үнемі айтамын, қазір де айтамын. Біз осы хабарды жасаған кезде бір рейтинг жинайық. Осы бір жетісу телеарнасы үшін бір пайдасын тигізетін хабар болсын деп емес. Керісінше, біз осы қоғамдағы болып жатқан осындай бір құбылыстарды көрсету арқылы өзгеге ой салсақ дейміз да. Өмір ары қарай жалғасады ғой. Ол мүмкін күндердің бір күнінде жаңағы осы жүкеңнің айтқаны бар, өзге де ағайын туысқандарының мүмкін ақыл кеңесі болар ма? Мүмкін қосыларсыздар. Біз енді соған қашанда тілектеспіз. Егер де осылай жаңа жүкең айтып отырғандай толыққанды бір отбасы болып, өздеріңіз қайтадан көңілдеріңіз тауып қосылып жатсаңыздар, құбағып деп тағы да хабарға шақырамыз. Ал енді әзірге біз әкелері айрылысып кеткен екен деп қарап отырмаймыз ғой. Жан-жағында ел жұрт бар, қалталы, бақуатты азамат бар, азаматтар бар арамызда, иә. Өзіңіздің қор сияқты мысалға өзге де мынау осындай жағдай төмен отбасыларға, көп балалы отбасыларға бір жағына шығысып, жәрдемдесіп жүрген ағайындар бар. Солардың бірі мынау қарекет қоры деген бар. Естулеріңіз бар шығар, иә? Соларда бізге бір осы хабарымыздың шығуына бір қолқа салып, осыны көрсетсек, тағы да бір Жұлдыз ханым сияқты балаларын бір өзі арқалап жетелеп жүрген жағдай төмен бір отбасылар болса көмектессек деп еді. Сөйтіп біз енді айланып айланып келдік та ол жаңағы сіз айтып отырған кезегі бар, иә? Қалалық 4-5 жыл деді. Оның өзі де қай уақытта болатыны енді әзірге нақты ешкім кесіп айта алмайды. Ауданға қайтып барғанға ол жерде де тұратын жерлеріңіз жоқ, солай емес пе? Енді осының бәрін саразылай келе, есептей келе жаңағы қарекет қорынан аман келді деген бауырыңыз келіп отыр. Келіңіз, әбеке. Бұл кісі енді өз аузымен айтсын, не үшін бұл жерге келгенін, иә, сүйіншілеп келіп отыр ма, өзі хабарласын осы жерде. Армысыздар. Құрметті жетісу телеарнасының көрермендері, жетісулықтар, құрметті қазақстандықтар. Біз Қазақстан бойынша қарекет қайырымдылық қоры бар. Оны білесіздер, мынау Мадияр бауырымыз бастаған өнер қырандары жаңағы осы қарекет қорының танымал болуына, елдің ішіне тарауына өзінің үлкен үлесін қосып жүр. Осы қарекет қорын басшысы Гүлмира Мұханқызы осы жаңағы қорға қаражаттың жиналуына, соның жұмысының ұйымдастыруына үлкен үлес қосып жүр. Яғни бұл қарекет қоры бүкіл Қазақстан Республикасы болғаннан кейін бүкіл облыс орталықтарында осы қарекет қорының еріктілері бар. Сол қарекет қорының еріктілерін бастайтын басшылары бар. Сол жұмысты жүргізетін, яғни осындай өңірде жаңағы мұқтаж отбасыларын тауып, яғни біз әкімшіліктен сұраймыз. Жаңағы мешіттерден сұраймыз, мешіттерде болады ондай тізімдер. Одан халық арасында сөйтіп сондай отбасыларын тауып, барып, өмірімен танысып, тұрып жатқан жерлерін көріп, оның барлығын біз видео түсірілім жасаймыз да, жаңағы қарекет қорының орталыққа басшыларына жібереміз, үлкен басшыларына. Айына бір рет ол кісілер сол келген, жан-жақ облыстан келген барлық видеоларды көріп, соның ішінде нақ мұқтаж деген жанұяларға жаңағы баспана беруге шешім қабылдайды. Содан кейін бір айға тізім жасалады. Сол тізімнің негізінде жаңағы әр облысқа қай күні баспана берілетіні белгіленеді.
Энди харекет корунун негизги жанагы казиргі акциясы, ягъни ол 1000 теңгеге баспана. Бул мине курулгандан бери сол. Ягъни харекет корунун негизги каражаты барлыгы осы кара халык жыйнаган акча шыны керек. Барлыгы осы. Тизим көп экен. Тизим энди ол мен башка облыстардыкын билмеймин. Биздин облыстан казиргі таңда келесі айларға біз 8 адам тізім беріп қойдық. Біз енді оны әрине мұқтаждар көп, жаңағы, бірақ біз нақты соның ішінде мұқтаждардың ішіндегі мұқтаж, яғни біз кезекті де сұраймыз. Егер кезегі жақын қалса, жаңағы мемлекеттен жаңағы баспана алуға, біз ондай жанұяларға жаңағы мемлекеттен баспана алуға жаңағы кеңес береміз. Енді кезегі алыс, жағдайы өте төмен, жаңағы күн көріс қиын болса, біз сондай жанұялар ішінен таңдап аламыз да. Жанагы соларга кол ушун берүүгө аракет жасайбыз. Мына 30 күн оразада 30 күндө 30 баспана деген жанагы акция жүрдү. Сонда күндө оразанын ар бир күнү бир-бир үй берди. Сонда биз Талдыорган өнөрүнө 2 үй берилди. Бирөөнүн жанагы текелди бердик, бирок ал киши ошол жакта жанагы неде турду? Үй таста. Бирок жанагы текелди турууга өздөрү ниет билдирди, содан кийин текел жактан алып бердик. Экинчи жанагы муктаж жанья ал жанагы Карабулак кентинен болду. Ал кишилерге сол жактан үй алып бердик. Энди ар карай казыр ай сайынкы тизим боюнча облуска айына бир үй берилип калуу ар кашан мүмкүндүгү туруп турат. Мына кээде осы экран алдында отурган кээбир агайындар дурус түшүнбөй калуу мүмкүн. Бул өзүнүн корун жарнамалап осы жаңағы өзінің бір бас пайдасы үшін осы жерге келіп айтып отыр. Жарнама сол мақсатта айтылып жатыр деуі мүмкін. Біз мына жерге мысалға сіз сол қордың бүкіл жеке шотын басқа да басқа жаңағы қажетті ақпаратын беріп отырмыз ғой. Бұл енді шын мәнінде ешқандай да бір қорға я болмаса компанияға жарнама емес. Бұл осындай бүгін хабарымызға келіп отырған Жұлдыз ханым сияқты мұқтаж жандарға көмек қолын созамын деушілер болса, соларға айтылып отырған ақпарат солай емес пе? Әрине. Иә, жаңа сіз айтып отырғаныңыз барлығы орынды. Біз біреуді бір қорды ябылмаса, компаниямен бір жеке бір серіктестікті жарнамалап отырған жоқпыз. Көпшілік үшін бұл ортақ мәселе болғаннан кейін айтып отырмыз. Ал енді өзіңіздің енді сүйіншіңізді осы жерде хабарласаңыз. Енді бұл жаңа сіздің сөзіңізге бір қосымша айтып кетейін. Мәселе жарнамалауда емес, ол яғни осы өңірде біз айналысып, мен және менің жанымдағы ерікті жігіттердің айналысып бастағаны 2 ай болды. Бұғанға дейін басқа азаматтар жұмыс істеген, бірақ жанұялық жағдай өздерінің жұмыстарына байланысты ол кісілердің қолы тимей осы жұмысты ары қарай біз жалғастырып кеттік. Сонда біз мен кездескен жағдайлар шыны керек біз және екі бердік, мен өзім бастағалы және осы достарыммен бірге. Сонда қарап отырсақ кейбір адам қарекет қорғау деген не дейді? Білмейді. Біздің негізгі мақсат осыны халық арасында таратып, жаңағы жария қылып, көрсету осындай қор бар екен. Ол қордың қанша баспана беріп жатқан. Жұлдыз ханым мен отбасымен танысқалы бір айдан осы ораза ай кезінде, иә, біз сол тізімді алғаш біз неткен кезде бізде әлі жаңағы база жоқ, тізім жоқ. Сондықтан біз мешітке, әкімшілікке, қала әкімінің жаңағы әлеуметтік бөліміне хабарласып, тізім сұрадық. Соның ішінен бізге бір 7 семьяның тізімін берген. Соның ішінде жаңағы мынау Еркін мешітінен Омар имам Жұлдыз ханымның телефонын берді. Мұқтаж жанұя осындай саяжайда тұрады, 6 баласы бар, жалғыз басты, барып қарасаңыздар деп барып көрдік, жаңағы түсірдік тұрып жатқан жерлерін барлығын. Енді жаңағы осы жерде сыртта тұрып естіп тұрдым. Бұл құрайда құдайсыз сынбайды. Кез келген адам басына түскен тағдырды талқылап, біреуді кінәлап, біреуді нетіп, оны айтады ғой, сөкпе, сонда сен де сөгілмейсің дейді. Ол болайын деген нәрсе болады ол. Енді ол болған нәрсеге болаттай болу керек. Сол жанұяға біз халық болып көмектесу. Көмектесе алсаң көмектес, мақтасаң мақта, айтады ғой. Жақсы нәрсе айта алмасаң, жақсы нәрсе айта алмасаң үндемей қал. Сол қайырлы дейді де. Дұрыс. Сондықтан қолдан келгенше мен қазақ халқының осындай жанұялар болады, көмектесу керек. Өйткені жаңағындай құқық жағынан білмей қалып, жаңағы кезектен алынып қалды,
жанагы мемлекет тарапынан берилип аткан жеңилдиктерди жасауга бир жанагы кужаттары келмей калат, немесе өздөрүн бир аракеттери жана жылдыз айтып ар түрлүү жагдайлар болгондон кийин. Сондан оган тек мына. Сол энди Жылдыз ханымнын сол тизим ичинде жанагы шешим боюнча Жылдыз ханымга үй берилүү шешилген болатын. Осы Алла каласа 16-чы маусым күнү Жылдыз ханымга Алла берсе үй беребиз. Ол үй табылды. Казыр кужаттардын расмилдөө жүрүп атыр. Энди осы багдарламаны пайдаланып, казырча жанагы Жылдыз ханымга сол баспананын килтин берүүгө уруксат этиңиздер. Эп, барекелди. O biz endi her baspana bergen kezde özümüz şey kilit dayındaymız. Ek bul mine hareket korunun 1 minut tura turuñızdar söyleyip olsun. Mine biz bağandan jasırıp oturgan jañağı kazır qalay aytadı aga. Xan sarayında üy bulan dostlar. Bir tosın siyimiz var et dep oturaydık qoy mine ki. Osı ja ek qızın salgan sureti qoy. Surette güy mine şıñ aynalıp otur. Qalay o minden o. Qalay Janel Anel. Sendirdin üylerim. Alma ağaçları var. Kadın bağ bahçesi var. Han sarayınday ağ üy. Gördünüz mü? İçinde kança bölmeli mi o? 4 bölmeli. As üydü dalizdi. Mana qaraңız. Mineki. İçi 7 bölmeli üy mineki. Mana sizlerge. Bunayma Janel Anel. O sigi var turguların kele mi? Qaraңdırsı mine. Qanday keremet üy. Al. Kiltin tavsiye verseniz bolat. Endi osu Jıldızga biz hareket korunun 226-cı baspanasının kiltin tavsiyesine kök balalı otbasına ruhsat etti. Berekeldi. Rahmet aman geldi. Rahmet. Ya. Endi buyursa 16-sında baspananı tavsiyemiz. Hazır kujattan resimdeu jürüp atır. Endi sizlerge köp rahmet. Bunday elimizde can aşar мейірімді, жомарт азаматтардың барына шүкір делік. Иә, сіздер енді осылай жан-жақтарыңыздағы мұқтаж жандарға көмек қолдарыңыз созып жатса, жаратушы сіздердің істеріңізге мейірімін төксін, берекелі қылсын қашанда. Иә, қадамдарыңыз осы жұлдызбен тоқтап қалмасын, ары қарай да жәрдеміңізді жалғастыра беріңіздер. Әрине бұндай жағдайы төмен отбасылардың көп болғанын бізде қаламаймыз дегенмен сіздердей азаматтар бар кезде біз қазақ өзі жетім мен жесірін жылатпаған қалыппыз ғой. Жылатпауымыз керек деп ойлаймын. Енді мынадай мәселе. Біз бір хабармен бір жұлдызға айтыр осы жігіттердің арқасында көмек қылып жатырмыз ғой. Бірақ енді жаңа сіз айтып отырғандай тізімде көп па деп сұрадым ғой облыстың. Облысымыз өзінің өзінде әлі қаншама баспанаға мұқтаж болып жүрген, соны армандап жүрген ағайындарымыз бар, иә. Енді олардың барлығына қарекет болсын, жүкеңнің қоры болсын, енді ол сізді барлығына қамти алмайсыздар ғой. Сондай жағдайда біз не істеуіміз керек? Біздің мына бүгінгі тағы да осы хабардағы бір мақсат осы Жылдыз ханым сияқты жаңағы кейінгі шығып жатқан бағдарламалардың, заңдардың кейбір ереже талаптарын білместіктен жүре беруі мүмкін. Біз енді соның баспанаға, жер теліміне өз үй салатын болса, қазір мемлекеттің де бағдарламалары көп. Ол жылдан жылға әртүрлі шығып жатыр. Соны қалай пайдалану керек, баспанаға қалай қол жеткізу керек деген мәселені бір шағын сюжетпен тарқатып берсек. Экранға назар аударайық. Бақыт деген таңертең жұмысқа, кешке үйге асығу деген пайым бар. Алайда сол сезімге жете алмай жүргендер қанша? Ресми дерек бойынша жыл басынан бері Қазақстанда 560 мың адам әкімдікте үй кезегіне тұрған. Жалпы саны 4 миллионға жетіп жығылады. Баспананы қалай алам деп бас қатырып жүргендерге арнап мемлекет 2017 жылдан бері нұрлы жер бағдарламасын іске қосты. Бұл бағдарлама тұрғын үй саласында бұған дейін болған барлық механизмдерді өзіне жинақтаған. Оңтайлы жоба арқасында әлеуметтік осал топтардан бастап мемлекеттік қызметте істейтіндерге дейін түрлі санаттағы азаматтар үй алып, күйлі болуға мүмкіндігі бар. Бағдарлама аясында Алматы облысында биылдың өзінде 938 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілмек.
Şimdi jaldamalı jene kommunaldık i kreditik turgun üyler kurulusu салынып жатты. Облыс боюнча 519 турган үй салынып жатыр. Сонун толугу менен жылдын аягынын баарын колдошко беремиз деп жоспарлап отурмуз. Көпчүлүк биле бермейтин бир маалымат. Жер кодексинин 50-ші бабының 2-ші тармағына сай, үйі жоқ әр қазақстандық үй салу мақсатында 10 сотық жерді тегін алуға толықтай құқылы. Мамандар қаладан кем дегенде 60 шақырым жерде орналасқан елді мекендерден жер алуға өтінім берсеңіз, кезегіңіз тез келетінін алға тартады. Осы шартты орындасаңыз, өтінішіңіз дұрыс қаралады. Баспанаға жетудің негізгі екі жолы бар. Алғашқысы жалға берілетін үйлер, жалдамалы және коммуналдық пәтерлер. Екіншісі несиеге берілетін үйлер. Жалға берілетін пәтерлер көп балалы аналар, жетімдер, Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне, зейнеткерлер, толық емес отбасыларға, мүгедек балға сұрап отырғандарға және тағы да басқа 11 әлеуметтік осал топқа қарастырылған. Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары туралы заңымен реттеледі, бірақ оны жеке өз атың аударуға рұқсат жоқ. Баспананы жалға алушы орташа есеппен айына коммуналдық төлем ретінде 6000 теңге беріп отырады. Тек 5 жылдан кейін құжаттарды реттеп, пәтерді өз атына аударып алуға мүмкіндік бар. Біздің халыққа қызмет көрсету орталығына барып, өзінің перечень бойынша керекті құжаттарын өткізу керек болады. Мысалы, көп балалы аналар болатын болса, онда ол кісілердің кәмелет жасқа толмаған 4 балалы аналар болу керек. Одан болып алтын алқа болса, ол кісілер көп балалы аналар кезегіне тұра алады. Мемлекеттік қызметкерлер болатын болса, ол кісі осы бізде Талдықорған қаласының тұрғылықты осы жерде мемлекеттік бюджеттік ұйымдарда қызмет ету керек. Және де ол кісілерде тағы да талап етілетін аттарында үй болмау керек соңғы 5 жылда. Ол кісілер мемлекеттен үйге мұқтаж болу керек. Баспанаға жеткізетін екінші жол несие. Тұрғын үй жинақ жүйесі арқылы жеке пәтер алуға болады. Оған табысы мен жинақтары бар азаматтар қатысады. Мемлекеттік қызметшілерге, дәрігерлер мен мұғалімдер сияқты бюджет саласының мамандарына, әскери азаматтарға және тағы да басқа тұрақты жалақысы бар адамдарға дәл сол кредиттік баспананы алған ыңғайлы. Жерде мынандай бізде қазір кезекте тұрған адамдардың категория бөлінген ғой. Мысалы, бір айлық күнкөріс көлемінде табысы бар азаматтар, олар арендалық тұрғын үймен қамтамасыз етілу керек. Екі күнкөріс, төменгі күнкөріс минимумымен табысы бар адамдар, олар қазір бізде міне жүріп жатыр. 2%-мен бақытты отбасы бағдарламасының бағытында кетіп жатыр. Бақытты отбасы бағдарламасы 3 санаттағы азаматтарға қарастырылған. Толық емес отбасылар, көп балалы аналар, мүгедек бала асырап отырғандар. Бағдарламаның бір ерекшелігі ескі пәтерлерді алуға болады. Үй бағасы 10 миллионнан аспау керек. Несие 20 жылға 2%-мен беріледі. Борышкер алғашқы жарна ретінде үй сомасының 10%-ын төлеуі тиіс. Бүгінде 7-20-25, 5-10-20 деген бағдарламалар жиі айтылады. Халықтың құлағы мен көзі үйреніп қалған, бірақ жеме-жемге келгенде оның не мағына, қандай мүмкіндіктер беретіне бас қатыра бермейді. Түсінбейді. 5 дегенде 10 мен 20-шы. 5 дегеніміз 5% мен 10 дегеніміз 10% керек, 20 жылға созылу керек. Бұл бағдарламаның тиімділігі де мемлекеттің тарапынан бұл жас мамандарға бұл өте сондай көмекті. Одан кейін бұлың айта кетсек, 5-10-20 бағдарлама қатысу үшін бізде кезекте тұру керек ол кісілер. Мемлекет қызметкерлер, әлеуметтік осал топтағылар, ол бірінші талап етілетін бізде кезекте тұру керек. Үй кезегіне тұру үшін жеке куәлік, атында үйі жоқ деген құжатпен жұмыс орнынан анықтама керек. Тиісті құжаттарды халыққа қызмет көрсету орталығынан алып, жергілікті тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына өткізесіз. Бұл жерде бір ескеру керек, үйдің кезегінде тұрған азаматтарға беріле бастайды. Табыстың да өзіндік мөлшері бар ғой. Мысалы, адам басына шамамен 1/3 минималды күнкөріс деңгейімен есептелінеді. Ол дегеніміз шамамен 101 мың теңге табыс адам басына. Бұл жерде кейбір адамдар айтады, сонда менің отбасымда 5 адам болса 505 мың теңге табуымыз керек па дейді. Жоқ, ондай емес. 505 мыңнан асып кетпеу керек. Егер ақшаңыздың басын біріктіріп, үй алуға мүмкіндік туып жатса, 5-10-20 бағдарламасында алатын пәтеріңіздің орналасқан қабатын, жобасын, қанша бөлме болатынын, бағасын сайт арқылы көріп, көңіліңізге жаққанын таңдай аласыз. Мінекей, сізге енді жолыңыз болып, осындай аман келіп дей бір
қайырымды, мейірімді бауырыңыз кездесе кетіп, иә, қарекет еріктісі ғой. Иә, енді қарекет қорының өкілісіз ғой енді. Мен сіздің атыңыздан қарекет қорында айтып отырған жағдайым бар. Сіздің жолыңыз болып осылай баспаналы болдыңыз. Құтты болсын шаңырағыңыз. Рахмет. Алла разы болсын. Мына бала-шағаңыз соның игілігін, рахатын көрсін шаңырақтарыңыздың. Енді 27-ші мектептен алыстау болып кетті ғой, деймін. Жаңа біз осының бәрін айта келе, егер де осы баспанаға қол жеткізгіз алмай жүрген жұрт болса, аз да болса бір мағлұмат алсын деп шағын сюжетпен көрсеттік. Ол жерде мен бүгін келіп отырған бауырларымыз да сөйледі маман ретінде, жаңағы өзге де тұрғын үй жинақ банкісінің өкілдері деген сияқты. Бізде былайша айтқанда мемлекетіміз жерге қарап отырған жоқ. Бағдарлама деген жетеді. Тек қана соның тәртібін білдегі кез келген жаңағы ол түкш болсын, ол жаңағы тұрғын үй жинақ банкі болсын, жергілікті әкімшіліктер болсын, барып біліп өзіні тиесілі жаңағы жерін болсын, баспанасын алуға әр азамат құқылы. Солай емес пе? Тек қана білмей жүрміз. Сондықтан ол жаңағы мына әлеуметтік желі дейміз, интернет дейміз, барлық жерде де өзге де ақпараттар бар, толығынан білсе болады. Ең бастысы адамның бір соған қадамы болу керек, әрекеті болу керек, иә? Ниеті болу керек. Сонда ол алынбайтын қамал болмайды, жетеді. Бүгінгі біздің мына хабарымыздың мақсаттағы сол болатын. Енді бір адамның көз жасын сүртіп отырған қарекет қорына біз шынымен де шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Өзге де мына экраннан көріп отырған бақуатты азаматтарымыз болса, сіздерден үлгі алсын. Ары қарай жалғастырсын, ешкім жаңағы пәтер жағалап далада қалып жүрген ағайындарымыз болмасын деген тілегіміз бар. Ең бастысы ниет болса, қашанда ол арман мақсатымызға жетеміз ғой, иә? Көңіл күйіңіз қалай болып отыр енді? Толқып тұрмын. Ана, мына үйді алып, ана кезегімнен айырылып қалмайын ба, тағы да деп алаңдап отырған жоқсыз ба? Жоқ. Мынандай үйленген ол кезекті өзіңіздің кейінгі адамы беру сыйлау керек қой. Автоматты түрде алынады ғой. Жоқ, ол кісі баспана ол болғаннан кейін ертең банкқа тіркелген, бұл кісі үйді жаңағы мұқтаж емес болып танылады. Кезектен алып басталынады. Бұл кісі уже жаңағы мұқтаж болдығында үй алды ғой. Бұл кісілерді жаңағы балаларына сай, мысалы 15 квадрат метріне байланысты бұл кісілер 4 бөлмелі пәтер сыйлап отыр бұл кісіге. Бұл кісілер енді жаңағы біз енді инвентаризация кезінде қазір бұл кісінің ертең сіздер аттарына тіркейсіздер ғой официально. Потом біздің базадан официально сөйтіп. Мейлі, енді қорқыныш жоқ қой. Көпірден өтіп алдық. Баспанаңыз бар енді. Көптеген алғысымды айтамын. Осылай осы бізге көмектесіп, қол ұшын созған бүкіл халыққа игі алғысымды білдіремін. Бәріңіз отбасыларыңызға береке бірлік берсін. Менен де басқа осындай көп балалы аналарға осындай үйлер бұйыра берсін. Сонда кішкентай қызым айтсам дейді да, сөйлесем деп. Айта ғой. Әнел ба, Жанел ма бұл? Әнел. Әнел. Айтшы. Айта ғой. Аяулы анашым мақсұт берген маған, бұл өмірде жоқ қой сізден асқан анам. Анам бар де бардай ән айтып мақтанамын. Аяулы анашым мен жананым. Енді біздер өсіп үлкен жасқа жетіп, анамның ақсұты ақтар жасқа жетіп, талай күндер өтіп ұйқысыз өткізген. Аяулы анашым мен жананым. Аяулы анашым мен жананым. Әй, рахмет, рахмет. Маған бір ой келіп жатыр да енді, жұлдызға айтатын енді. Жа, әбекеңді айтып жатыр ғой, жалпы кешірсең, өзің де кешірілесің дейді ғой. Жаңағы отағасы туралы айтып жатырмыз. Енді осы алты баланы дүниеге ол бір сезімсіз әкелген жоқ қой. Екеуінің ортасында бір махаббат болғаннан кейін мысалы ол да бір енді өзіндік әлсіздігін білдіріп қойған шығар. Бірақ дәл осы жағдайдан кейін күйеуіңіз осы қалада ма жалпы?
Koksu olanda. Xabarlaşıp durasın mı Zalpa? Aman sağ olun, durasın mı? Yok, yenimdir mi? Anlarsam. Aytayın degenim, belgim sol kosılgan duruşlar deyim de. Elge, aldığına gelse atanın da konun geçtiydi o. Biz de soğan tilektes biz. Ol jigitten de, bulay yende, jıldız özün jağı, dayınak asqa tık kasık boldun deyip kabıldamay, men kinalıp jürgen kezde ballarına kol ışın berdin deyip kektenbey. Äw basta bir mahabatmen kosıldınlar o. Sonra jek körmey sol mahabatı kaytadan bir jürekte oyatıp, жаңағы жерді қарап отырдым да, бағанағы сөздің басына келейін деп отқан, ана агородқа ие болатын адам керек та. Сол балалардың қасына алып, ер азаматтың қолы керек енді мынандай жер үйге. Мына үйге бір азамат керек та, бәрібір. Баяғыдағы сол жалпы енді өз табиғатымызда кешірімшіл халықпыз ғой. Осы балалардың болсы. Ертең балалар толыққан отбасында, ертең келін түсіріп жатқан кезде Kız uzatıp yatkan gezdi, herkesin mağandayına iske basa, kula deyip karşı alıp basa, Kuan şahsılık olmuyor. Bundan da yuva olan toy kolu gürük de. Al toyda tol kan dot basıp olan kan dayacaksın. Berekel, dur saytas. Eğer ata yeniğimden kabarlasıp, aralasıp, yanımdan suratın bolsan, onda bir katlı bir arazlasıp gitmeyen dünya. Sonra, meyğen bundan da bir oy verip oturduk. Osa, şaruanı sizge jükteyse kalay bulut. Havardan tıs uaqta varıp, tat ulaştırıp, bir şunumen de bir sol üyge varıp jalgız Jıldız hanım emes ot ağasımen birge oturup bir qonus toyın toylap jatsa qanday keremet bolar edi. Biz ömür qoy ömirde ne bir da ne qıntılar nasıl onday nərsəni jarnamalawğa qaşanda dayınbız. Jaqsı igisti qaşanda jarnamalaw kerek, el körü kerek, bilu kerek. Mınaw osı Jetsu telearnasının direktörü endi jaqında gana Mängilik safarga ketken Beysen Kuranbek degen bağırımız var edi qoy. Sol ärptes biz bağırı bolduk. Sol Beysen kaşan da özünün prinsipi bolatın ömürde. Bir adamga bolsa da paydamız tiysin deydin de. Mineki. Sol Beysen'nin prinsipi ölgön jok. Osı Jetsu telearnasında ol bar. Biz mineki sol şağın gana xabar bolsa da bir adamga Bolsa'da faydamız tişe deyimiz de. Osunu körgen adam mümkün olsa hareket siyahtı, özlerinizden korularınız siyahtı iyigisi targaray jalgastırıp petet degen ümittemiz. Al endi jañağı sizden aytıp oturganıñız öte orındı mesele. Onu xabardan tıs uaqtta özleriniz eger de bir tilin taup, tatuulastırıp osı jaqta aqsaqaldarımız var. Süytip bir otbasın bütündep jerseñizder nur üstüne nur bolar edi. Sonmen endi biz osoq bolat. Ya. Bir quvanışlı köngül güymen xabarımızda ayaqtayıq. Ya, ol dünyanın barlığı materiallıq jağdayğa gana kep tirelip turğan joq. Ya, adamın bası, adamın jüreği, ar jağında niyeti, tilegi durıs bolsa, kez kelgen meselen şeşuwge bolat. Är qazağımnıñ şañırağında qonus toyın toylawğa Allah Tağala jazsın. Hurmetli körermen, osımız bugünkü xabarımız ayaqtaldı. Алдағы аптада амандықпен жүздескенше сау болыңыздар.